Сәлеметсіздер ме? Бүгін мен сіздерге варикозға өте керекті емдік шөп дәрілерді айтамын. Ал қана кеттік. Кеше сіздер маған көпшілік арасында, комментарийдің арасында варикозға өзіме де жеке шығып айтқансыздар, варикозға емдік шөп дәрілерді айтыңызшы деп. Міне ең зор варикозға шөп дәрі мята болып есептеледі. Бұл мята болғанда жабай мята бол. Жабай мята. Сіздер жақта қалай екенін білмеймін. Біз жақта Шұбарсуда бұл жабай мята көп. Енді дайындалуына кеттік. Бұл да жабай мятадан бізге керек болады 20 шақтысы керек болады. Сосын бізге барбарис керек болады. Кардамон керек болады 3, қалампыр мұншақтан 7. Барбаристен бізге 13 керек болады. Енді дайындалуы. Қараңыздар. Бұл неге? Миятамызды, жабай миятамызды жақсылап жуып аламыз. Сосын бірінші қайнап тұрған суға салып аламыз. 200 мг қайнап тұрған суға саламыз, жақсылап. Бір бұрқытып қайнатып аламыз бұны. Бұны соңында көресіздер, соңына дейін көріңіздер. Маған жаман негатив сөздер жазбаңыздар, өтініш. Соңына дейін сіздерге пайдалы ақпаратты айтып отырмын ғой мен. Сосын жақсылап шолпымен алып аламыз, шетке қоямыз. Бұл кәдімгідей ыстық болып тұру керек. Сосын саламыз 13 барбарисімізді. Сосын кардамонымызды 3, сосын қалампыр мұншағымызды 7 басында айтқанымдай. Жақсылап тұрып, бұны да бір 5-10 минут қайнатамыз. Барбарис, қалампыр мұншақ, кардамон, білесіздер бұл неге пайдалы екен, білмесеңіздер айтып өтейін. Бұлар біріншіден қан сұйылтады. Варикозда нелер шығып қалады ғой, қан тамырлар. Бұны бір неде, Құдай қаласа, жояды жақсылап. Қараңыздар бұны. Сүзгішке салып, әдемлеп сүзіп аламыз, бір қайнатып, бұрқытып. Көрбәтсіздер ғой. Бұның осы 3 қоспаның қоспасы өте бір керемет болады. Бұны тек қана кешке жатар кезге ғана ішесіздер. Ішіне бір кардамон түсіп кетіпті ғой, кардамонның мейлі. Сосын жаңағы жабай мята бар ғой, варикоз білесіздер ғой, қай жерлерге шығатын, Мұны аяқтың әсіресе балтыр жағына түседі. Мен сіздерге қалай жабыстыруды көрсетіп өтейін. Қараңыздар, мұны бағана ыстық күйінше аузын жауып қойған едік. Ыстық күйінше аламыз. Тура сол варикоз бар жерге жабыстырып шығамыз әдемлеп. Бұл не жұмыс істейді? Бұл алдыменен өте бір не жұмыс істейді? Варикоз қан тамырларını жұмсартады біріншіден. Бағанағы жаңағы ішкен нелеріміз, олар қан тамырларды жояды. Қараңыздар, қалай? Пищевой пакетке орап қойдық. Бұны әсіресе кешке істеңіздер, ем болсын барлықтарыңызға. Осыны істеп көріңіздер. Бұны бір ай істейсіздер. Аптасына 3 рет. Жаңағы суды тек қана кешке